қатысады. Қазір үзінді көрсеткенде мен өте қуанып отырдым, себебі біздің оқушыларымыз жан жақты дамып жатыр. Еңбек болса еңбек, ән күй сабағында керемет, сіз қанша көп не мәлімет беріп жатырсыз оқушыларға, шын жүрегімен действительно жұмысыңызға вот сондай жақсы қарайсыз, ну как сказать, ответственно относитесь, үлкен немен с большой ответственностью. Ол прямо көрініп отырды сіз сөйлегенде. Мен өте қуанып отырдым, сондай горды болып отырдым, себебі осындай бізде Камшат Нуар, Қалсын Жолдасбаевич, қанша жыл өзі мектепте оқисыз, жұмыс істеп жатырсыз, да? И қанша оқушыларды сіздер прям действительно развиваете их, так относитесь к уроку, как будто ваш урок самый главный. Такое отношение трепетное. Я прямо сидела, любовалась, и с большой любовью, с большим чувством гордости вас слушала и думала, как хорошо, что у нас такие учителя музыки работают в нашей школе, музыки и пения. Потому что вас давно знаю, Алсан Жолдасбаевич, и вас, на какой высоте вы проводите уроки. Не просто так, а это уроки мастерства, уроки культуры, уроки расширения духовности. Прямо просто великолепно. Я вам также желаю, чтобы вы вот этот заряд бодрости, энтузиазма не теряли. Да, конечно, условия сложные. Даже когда мы учились, не было отдельного кабинета, то там, то здесь ходили, но никогда не теряли вот именно ответственное отношение к своему предмету, трепетного отношения. Поэтому вам огромное спасибо за преданность профессии, за высокий профессионализм, за чувство, вот, знаете, ответственности за свою работу. Это просто великолепно. И сколько у нас детей занимают места в кружках, в этих конкурсах, не только, допустим, областного масштаба, но республиканского, международного. Это сколько энергии нужно, чтобы их подготовить, и сколько нужно с ними возиться, с детишками, чтобы они так любили ваши уроки. Очень мне понравилось выступление Айнара Мауленовны. Прямо, действительно, Айнара Мауленовна, вот она действительно находка для нашей школы. Почему? Потому что вот она не теряет свои качества, вот такие, знаете, поиск. Хотя и молодая учительница, но она прямо всегда старается вот прям разнообразить свои уроки до ухода в декрет. Я видела, какие у нее уроки рисования. Это просто одно творчество, просто не передать словами. И сейчас, вот, хотя во время карантина показала свои работы, я сидела и прям радовалась. Каждая работа – это отдельный шедевр, отдельное достояние любой выставки. Поэтому среди Айнара Мауленовны я хочу пожелать, и, пожалуйста, не теряйте вот этот свой этот боевой дух. Также прямо относитесь трепетно. Скоро дети выйдут в школу, когда выйдут, вы прямо наших детишек развиваете, поощряйте их. Очень мне понравилось выступление Розы Марзажанны. Хотя там были кое-какие шероховатости, плохо было слышно, но Роза Марзажанна тоже еңбегіңіз зор екен, өте керемет дайындадыңыз. Бірақ сізге чуть надо было эти работы, вот если бы вот я хотела рассмотреть, чуть поближе их показать, поближе, и вот вы показывали там отрывки прямо хорошо, но эти работы надо было прямо поближе, чтобы мы могли рассмотреть, что работа не стоит на месте. Мне очень понравилось выступление еще Самбат Алюхановны. Начиная, в нашей школе первый год работает, но видно, что тоже к урокам относится очень ответственно. Самбат Алюхановна, жақсы сөйлеңіз, только в следующий раз к вам такое пожелание. Вы не читайте написанный текст, его читать не нужно. Вы просто рассказывайте о работах детей. Это намного интереснее. И обратная связь, как вы получаете, тоже вот сквозь все айтсаңыз, это легче слушается. Вот. Хотелось бы, конечно, послушать Кизапека Райымбековича, Идара послушать, Айдарова, вот этих учителей, потому что это все-таки отчет о том, что ты делаешь на уроках. А когда мы ваши уроки... Вы меня слышите, да? Тыңдап отырсыңдар ма? Естіп отырмыз. Естіп отырмыз, Аха, иә. тыңдап отырса, өзімен сөйлесіп отырғандай. Сондай не мұғалімдеріміз біздің эстетика пәні, еңбек пәні мұғалімдері, жан жақты, дарынды мұғалімдер. Ізденеді, көп ізденеді, еңбек жасайды, еңбектер өте зор, өте керемет. Сол біздің оқушыларымыз қазір бастауыш мұғалімдер керемет бүгін сөйледі. Өте керемет. Әр мұғалім өз несін сондай жақсы жақтың, именно жұмыс істейтін жақтарын көрсетті. Не теорию, а именно жұмыста, сабақта қалай пайдаланады.
бәрімізге мен ойлаймын, қазір бәріміз жазамыз ғой, кері байланыс өзіміздерімізде. Бәрі жазады, что действительно қара еңбек, ол үлкен еңбек, күнбе түнбе это не смыкая глаз, как говорится, работает. И просто эта работа, действительно, она очень большая. И очень такая, знаете, кропотливая, ее сразу незаметно. А вот когда вы отрывки сейчас показывали, вы видели, какой большой за этим стоит труд. Поэтому баршаңызға үлкен рахмет. Қазір 3 сағат бізді осы неде чатта отырып, тыңдап, потому что это біздің әріптестеріміз такой народ же, мы же очень болезненно реагируем. Неге тыңдамайды, неге ашпайды, неге кірмейді. Қанша мұғалімдер отыр осы чатта, қазір тыңдап отыр. Ұстаздарымға үлкен рахмет. Неге осы кері байланысқа қатысып, осындай шығармашылық алаңға қатысып, өз ойыңыздарыңызды айтып, тыңдаған мұғалімдерге рахмет. И дайындалған да мұғалімдерге үлкен рахмет. Себебі осылай мектеп дамытады, осылай мұғалім өседі, осылай қарапайым жолмен келе жатқанда ата-аналар әрине риза болады, әрине оқушылар да риза болады. Себебі олар біледі, что біздің мектепте действительно істейтін мұғалімдер, действительно өз еңбегін істейді, өз еңбегін біз олардың еңбегін бағалаймыз деген сондай. Мен ойлап отырмын, қазір біз видеоны түсіріп отырмыз ғой, да, запись делаем, запись жасап отырмыз, потом әр неден методпен осындай жақсы калейдоскоп жасап қоямыз, и ата-аналар көрсін, қандай еңбек мұғалімдерде, қалай жұмыс істеп жатыр, өз жұмысын жақсы көреді, оқушыларды жақсы көреді. Сол себептен осындай үлкен жоғары дәрежеде жұмыстары бар екен, ізденіс көп. Енді осы жолда тоқтамай, тағы да ізденіп, тағы да тауып, тағы да находки приходят во время работы, когда ты что-то ищешь, там находишь и радуешься, и хочешь поделиться своими коллегами. Это великолепная работа, поэтому мұғалімдерімізге үлкен рахмет. Вот, жақсылап дайындадыңыздар, ответственностью. Я очень благодарна вам. Камшат Ануаровна, вам благодарна, что вы объединили своих учителей, собрали их, потому что мы редко говорим спасибо друг другу, редко говорим слова благодарности, а вы прямо действительно хочется чистого сердца, чувство гордости переполняет меня, что вы очень ответственно относитесь к своей работе, те учителя, которые сегодня показали свою работу. Конечно, было волнение, потому что как оценят, будут ли слушать, понравится, поймут, потому что мы хотим, чтобы поняли, а бывает такие моменты, не понимают учителя. Думаю, что тут такого? А когда учитель сам работает в поте лица, он понимает, что маленькая капелька работы – это огромный труд, она кажется незаметна. Поэтому тот, кто по-настоящему работает, он ценит любой труд. Поэтому ваша работа, вашу сегодня творческую площадку оценили и видим, что действительно вы на своих уроках отрабатываете с учениками то, что дано вам свыше, вы это даете своим ученикам, дарите это. Я думаю, что наши ученики очень благодарны, и они поймут, что и понимают, что эти уроки тоже очень важны и нужны. Эти уроки очень нужны, потому что наши ученики, судя по их отзывам, очень ждут ваших уроков, очень хорошо отзываются о ваших уроках и любят вас. Үлкен сіздерге рахмет, шығармашылықта еңбектеріңізге, ізденіске рахмет. Бастауыш сыныптағы мұғалімдер түгел жақсы дайындалды. Яғни сондай керемет дайындалғанда, действительно дайындалды, көп ізденді. Сіздерге үлкен рахмет, құрметті әріптестерім. Әрқашанда осылай. Айтыңыз. Рахмет, Сарал ханымна. Мен алғыс айтқым келіп отыр өзімнің бірлестік мұғалімдеріме, пән мұғалімдеріме. Биыл керемет жұмыстар жасалып жатыр. Мен өзім жүрегім, көкірегімнен шығып кете жаздап жүр. Екінші алғысым Гүлнар Ауғашиевна. Сіздерге мыңда бір рахмет. Мыңда бір рахмет сіздерге. Басын бастап, әр қарай біз жалғап кеттік. Мен сіздердің жұмыстарыңызға әр қашанда тәнтімін. Сіздердің еңбектеріңіз біздің еңбегіміз енді еңбек қой, бірақ сіздердің еңбектеріңіз енді ауызбен айтып жеткізуге ол қиын. Рахмет. Сонымен сіздер түнгі 3-те жатасыздар, бізде енді 12-1-сіз жатпаймыз, 2-ше, бірақ сіздердің еңбектеріңізге мен қайран қалам. Ана кейде мен музыка пәнінде бір кішкене нәрсені балаларға жеткізе алмай қалған кезінде ойлаймын, бастауыштың қыздары 40 балаға қалай жеткізеді деп сондай ойлар маған көп келетін. Керемет.
Раушан апай мен Айман апай, вот сіздердің берген бүгінгі жаңағы әдіс тәсілдеріңіз мені өте қатты қызықтырып отыр. Өзіме бір жаңалық аштым. Керемет. Соны үйренгім келіп уже бүйтіп отырмын. Бәріңізге рахмет. Егер қажет деген жағдайда кез келген уақытта біздің бастауыштың мұғалімдеріне сұрасаңыздар, олар әрқашанда қол ұшын беруге дайын. Сіздерге де көп рахмет. Қамшат Ануарна, сізге де көп рахмет. Сәуле Роханна, сіздің пікіріңіз өте бізге құнды болып табылады. Сол себепті сіз өз ойыңызды айттыңыз. Сіздің ойыңызға басқалары қосылады деп ойлаймын. Сол себептен сізге осындай ұжымды басқарып отырғаныңыз үшін сізге мыңда бір алғыс. Сіз бізді алға қарай тартасыз. Ішінде бар кейбір мұғалімдер артқа қарай жүретін. Бірақ мен сол алға қарай жүрем деймін, кейде қосылып кетеміз артқа қарай. Сізге де көп алғысым шексіз. Рахмет барлықтарыңызға. Раханна, рахмет. Еңбегіңіз жана берсін. Жақсы, сау болыңыздар. Онда. Жақсы, рахмет. Сау болыңыздар. Барлықтарыңызға рахмет. Рахмет. Жақсы, сау болыңыздар. Рахмет. Шыққымыз келмей қалды ғой. Жанна Маратовна, ой пікіріңіз бар ма? Бүгінгі вебинар туралы айтқыңыз келе ма? Әріптестер қосылыңдар, айтыңдар. Мұғалімдер күтіп отыр ғой. Қанша еңбекті жасап. Айтам дейтін мұғалімдер болса, Жанна Маратовна, бір ауыз сөз айтсаңыз сіз. Әріптестер, бүгін керемет семинар болды. Көп нәрсені өзімізге алып отырмыз. Қуанып отырмыз. Жаңа Қамшат Ануарна да айтты ғой. 30, 38, 39 балаға бір пән емес, бірнеше пәннен осыншама керемет дүниені кері байланысты орнатып отырған сіздер кереметсіздер. Егер награда беру керек болса, барлық бастауышқа беруге болады. Рахмет сіздерге. Музыка пәнінің, еңбек пәнінің мұғалімдері, сіздерге де көп рахмет. Еңбектеріңіз жана берсін. Мектеп үшін осындай керемет ізденетін, сондай ізденіспен жұмыс істейтін мұғалімдердің бар болғанына қуанып отырмыз. Бір-бірімізге қарап ой түзейміз ғой. Біз сіздерден көп нәрсені үйреніп отырмыз. Барлықтарыңызға табыс тілеймін. Бүгінгі семинар керемет болды. Рахмет сіздерге. Рахмет сізге де. Жазира Тоқтақұловна, сіз бір ауыз айтасыз ба? Шынымен де бүгінгі вебинар өте қызықты өтті. 3 сағаттың қалай өтіп кеткенін білген жоқпыз. Тағы да не айтады екен деп күтіп отырдық. Өте керемет. Еңбектеріңіз жана берсін. Балаларды сүйетіндеріңіз, өз істеріңізге адал екендеріңіз көрініп тұрды әрқайсыңыздан. Сондықтан осы беттен таймай тек қана алға жүре беріңіздер. Тек қана шығармашылық табыс тілеймін. Рахмет сіздерге. Рахмет сізге. Рахмет. Сіздерге де көп рахмет. Ондай болса біз бүгінгі вебинарымызды жабық деп жариялайық. Сау болыңыздар барлықтарыңызға. Сау болыңыз.